Эфирде республикалык радиодун ногой бөлүгү. Күн жакшы болсун баарлы жолдошлар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Башлайбыз өмүрлүк татымлыкты эл акашпас деп аталган биздин радио берүүбүздөн. Bəli yoldaşlar, söylə tınlağınız, Rusiya Federasiyasının hükümetlik giyimin sözlerini yazgan Sergey Mikhalkov, Noğayşağa onu köşergen Rima Utimisova. Rusiya bizim en kiye kralımız, Rusiya bizim süyüklü elimiz, ulu şınıklık pın tolu maqtaularga, senin baylığın bəri zamanlarga, danqılan sen atalığımız erkin yaşağan elimiz, dostlaşkan halklar ortalığımız, halklardın asıl sözlerim ata baba derisimiz, danqılan kral bizim öktemimiz. Kubla dengizden keru şetke deyim, sende yalgan ormanlar emkırlar, sınar dünyasın, bizde sen brevsin, Allah saklağan bizim tuğan kral. Danqılan sen, atalığımız erkin yaşağan elimiz, dostlaşkan halklar ortalığımız, halklardın asıl sözleri ata baba derisimiz. Danqılan kral bizim öktemimiz. Erkin sende yaşauğa bar mıratlarga, yaşau aldığa yol aşı barayaq, Aklık atalıkka daim kuş beredi. Em süt bolgan, boladı, em bolayak. Danqılan sen, atalığımız erkin yaşağan elimiz, dostlaşkan halklar ortalığımız, halklardın asıl sözleri ata baba derisimiz. Danqılan kral bizim öktemimiz. Бөлі юлдастар сөйле тыңлаңыз, Келдіхан Кумратовадың туған елім деген ятлауын. Қосылар текім қыдырмаға сүйемен, елім икон ауылларға, тауларға,
Ар қалаға исіндей кіремен, ялғыз өзім мен келгендей оларға. Елімдегі ерлер баға яныма, ярқырайсын ярқ юлдыз астында, ем көп ерлер еске кіріп қалғанға, заман келсе айланады ятлауға. Тек ауылым туған ерім өктемсің, ярасықсын дүния текім иконсың, қалай саға талпынаман еректен, қайде әле туған ерім еткенсің. Қосылар текім қыдырмаға сүйемен, елім икон ауларға тауларға, әр қалаға исіндей кіремен, ялғыз өзім мен келгендей оларға. Ona yerde var zaman, toruğan beslen o aylar, şonku veren ödünün, ısı korup yoldaşlar. O yerde de olunuz, dünyada o aylar, barınız gibi ölünüz, görevimde oran var. Su yerden su bonan, ata babamış kendi, avir yaşav bahtısı, bunda onun keşkendi. A yerde de bulunuz, dünyada nugaylar, barınız gibi ölünüz, yürümde orun var. Şeşekeyen tek sifap, özlüğü de ayayman. Biri onun yerini, bu saşa de oylayman. O yerde de bulunuz, dünyada noğaylar. Barınız gibi ölünüz, yüreğimde orun var. So şakta, sonday sizin bileydi. Koz aldıma yayılıp, ne kere de gelmeydi. A yerde de bulunuz, dünyada noğaylar. Barınız gibi ölünüz, yürümde orun var. Yerde de bulunuz, dünyada noğaylar, barınız gibi ölünüz, yüreğimde orun var. Сөйле тыңлаңыз біздің белгілі язушымыз Юсуп Аюбовтың «Мой нақ» деп аталған хабарын. Ұзақта болмаған шетлеуік ағашылықтың ішінде «Мой нақтың» қаңсып үрген дауысы естілді. Әскер құлақ салып шөңкіп ұлтырды. Мылтығының шақпаларын тұрғысты. Иттің тез-тез үрі баруы ақ ярдың астында естілді. Әскер тура-турадан жөнеді. Ама ойлы қырлы ағашлық тез бармаға мұрсат бермедім. Әскер терлеп пісіп, ақ ярдың үстіне шықты, атылған ядрадың пистонын еріне салып, итіне сызғырды. Ама мойнақ давас бермедім. Тек төмендегі маштақ ағашлықтың ішінде япырақлардың сыбырдауы сезілді. Арасы көп кетпей, мойнақ тағы да қаңсыды. Аңшы зыраңлап ашық ерден өтті де юан бүк теректің янына тасаланды. Япырақлар сыбырдадылар. Бірден қараса, қап қара мысыққа соған зат, япала құйрығын созып, тік құлақларын ине басып, қаты юрады. Әскер мылтығының шақ басын басты.
Сөйлегі зат йоқ болып кетті. Мойнақ иесін көріп, үрді де ерге бұрынын салып, қашқанын ызыман бара берді. Оның артынан аңшы да асықты. Әскер ақ ярдың сол яғына еткенде, мойнақтың бір ерде тоқтаусыз үруін сезді. Ислапты екен, деп сүйініп шапты ол. Иттің қасына келіп қараса, тік қаядың астында, әнге мойнақтың кіріп шығуын көрді. Көп ойланмай, әскер мылтығын қасына салды да, әнге ұмтылды. Тура әннің ауызы түбінде шабырған еллі қанды көріп, ішіне кіріп кете аздым. Еуріп барып, 2 метр қадер тал кесіп әкелдім. Әнге еберіп қарадым. Талы бір үмсақ затқа тидім. Талды айландырып-айландырып, артына тарттым. Талдың басында қоңыр түсті үн көрінді. Біраз отырып ойландым. Соң шешініп басылады. Мойнақ десең, мұның көзіне қарап, құйрығын ойнатты, анда-мында айланды. Әскер тағы да іннің аузына келді, ен беліне дейін інге кірді. Киік шықпай еді. Қыза-қыза, әскер інге кеудесімен кіріп, барятқанда сезбеді. Соң басын бір тасқа барып соғылғанда, есін еп алды, әм артына шықпаға шалысты. Қыбырдағанды ер еғіді. Қаппа қараңы інің ішінде шашы тік тұрды. Терледі, пісті, соң болған күшін салып қышқырды. Ама оны біреуде естеді. Тек мойнақ іннің төгірегінен айланып, жүрек ауыртып ұлыды. Сол ерден ұзақта болмаған елман барятқан атлым тізгінін қаты тартып атын тоқтаттым. «Уа, бұн әлеметті, күндіз бөрі ұлмайтаған еді», деп інден мылтығын семеп қолына алып, өзі аттан түсті. Атының ойына бөрі тимесін деп қоңырда оқ тағып тізгінін байлап еберді. Екі ярдың арасына барып тыңлайды. 2-3 дақиқа ұзғанда баяғы ерден ұлыған дауасты тағы да естіп сол жерге бара бердім. Ярдың арасынан басын шығарып қараса қоңыр түсті мойны ақ итті көріп, тұрған жерде қатып қалды. Соң итті өзіне шақырды. Мойнақ жерге ябыса берді. Құйрығын аз ойнатып, ақырын қасына келді. Ят әтемді ескілеп, қарады да артына айланды. Кісі иттің артынан бекілеу жерге еткенде, куфайкеді мылтық дорба көріп, ян-яғына қаранды. Сызғырды, біреу де жауап бермеді. Ама мойнақтың басын төмен салып, інге қарап тұруы оға бір зат сездірді. Ол сол сәт келіп қараса, әденнің 2 аяғының табанлары көрінділер. Көп ойланмай, оны аяқларынан тартып шығарды, ұлтыртты. Әскерінің қоллары ярасықлы құндызды сығып, ұслаған еділер. Есірген кісідей әскер ұлтырған жерінен жығылды. Белі басы сыдырылған көзі ашып қарай алмайды. Мұның қасында сөйлегі әдем аямаған заман ұлтырды. Соң әскердің ебірдауын көріп, юық келіп қатер сорады. Есін еған әскер мойнақты құшақлады. Соң қасындағы ағашыға болған хабарын айтты. Ене сүйтіп мойнақ иесін қазадан құтқарды. Бәлі юлдастар, сөйлесіз тыңладыңыз бізім язушымыз Юсуп Аюбовтың мойнақ деп аталған хабарын. Сөйле тыңлаңыз Кадрия Темурбалатованың «Сау бола су» деген ятлауын. Алыс елға елаушылық алғанман? Яшауымда не күтеді білмеймін. Еллар, еллар, араңызда мен сезің, өз елімді елаушыдай іздеймін. Таңда тұрып сау боластым аз барман, боаз барда өткен менім яслығым, боаз барға бір игітке шәбденді, әкелмеге бұйрық берген язлығым. Ақ теректің астындағы тандырда, анам менім таба өтпе көп салған, бала шағым тас аяқылар тіздіріп, сол теректің күн түсілігінде қалған. Ноғайлардың тақпақыларының сөзлері, туған ауыл яйнап тұрған бауларым, ем анамның ясқа толған көзлері, еске түсіп бек күдіретте бауырым. Елға шықты анам менім ұзатып,
Ak tastarı kün sәуледе күлпілдей, үндемейді қалай оны аңлайман, көмекейді көз яслары бүлкілдейдім. Йол айырғыш ерге анам еткенде, тастарының үзіп алды шетінен, шеберекке орап ерден бір уыс берді маға, қан тарқады бетінен. Көп таңларды басқа ерде қарсы алдым, о нешақлы сенсіз шөлім мен болдым, көп ерлерде кәре йолға қарадым. O ne şaklı sensiz şölüm aradım. Yıldızlar sonman bizim bugünkü radyo berumu sonuna geldi. Yaxşılıqdan qalınız.
Yeah.